Құрметті көрермендер, синтетикалық биологияның қызық әлеміне қош келдіңіздер. Бүгін біз хроматография принциптеріне негізделген заттарды талдау әдістерінің қызықты саласына үңілеміз. Бұл қызықты техниканың қалай жұмыс істейтінін жақсы түсіну үшін негіздерден бастайық. Хроматография дегеніміз не? Бұл қоспаның құрамдас бөліктерін фазалармен әртүрлі әрекеттесу негізінде бөлу және талдау әдісі. Хроматография принципі қоспаның фаза арқылы қозғалысын қамтиды. Мұнда әртүрлі компоненттер фазамен әртүрлі дәрежеде әрекеттесіп, олардың бөлінуіне әкеледі. Бұл әдіс ғылым мен өндірістің әртүрлі салаларында, мысалы химия, биология, фармацевтика, тамақ өнеркәсібі, аналитикалық химия, медицина және тағы да басқа салаларда қолданылады. Хроматографияның кең таралған түрлерінің бірі газ хроматографиясы. Бұл әдісте қоспаны газ тәртес стационарлық және жылжымалы фазаларға әртүрлі ұқсастықтары негізінде құрамдас бөліктерге бөледі. Талданатын үлгі хроматографқа арнайы инъекциялық құрылғы арқылы енгізіледі. Әдетте үлгіні хроматографқа енгізер алдында буландырады. Колонна стационарлық фазамен толтырылған қоспаның құрамдас бөліктеріне белгілі бір жақындықты көрсететін зат. Әдетте инертті газ болып табылатын тасымалдаушының әсерінен үлгінің құрамдас бөліктері баған бойымен қозғала бастайды. Қоспаның әртүрлі құрамдас бөліктері стационарлық фазаға әртүрлі сәйкестікке ие, демек, олар баған ішінде әртүрлі жылдамдықпен қозғалады. Бұл олардың хроматограммадағы айқын шындарға бөлінуіне әкеледі. Құрамдас бөліктер бөлінгеннен кейін олар бағаннан шығып, олардың болуын жазатын детекторға кіреді. Жылу өткізгіштік, жалын және масс спектрометрлік детекторлар сияқты детекторлардың әртүрлі түрлері әдетте қолданылады. Детектордан алынған ақпарат қоспаның әртүрлі компоненттерінің шыңдарын көрсететін хроматограмманы құрастыратын компьютерге беріледі. Ұстау уақыты мен ең жоғары аумақтары өлшенеді. Бұл үлгідегі талданатын заттардың мазмұнын анықтауға көмектеседі. Сұйық хроматография тағы бір маңызды аналитикалық әдіс. Бұл әдістемеде қоспа сұйық түрдегі стационарлық фазадан өтіп, сұйық түрдегі стационарлық және жылжымалы фазаларға әртүрлі сәйкестіктері негізінде компоненттерді бөлуге мүмкіндік береді. Талданатын қоспа хроматографқа енгізу үшін дайындалады. Бұл сұйық, ерітінді немесе қатты үлгінің сығындысы болуы мүмкін. Үлгі сұйық хроматография жүйесіне әдетте автосынамалаушы немесе қолмен инъекция арқылы енгізіледі. Әртүрлі компоненттер фазамен әртүрлі дәрежеде әрекеттеседі. Бұл олардың әртүрлі жылдамдықпен миграциясына әкеледі. Жұқа қабат хроматографиясы немесе TLC алдыңғы әдістерден ерекшеленеді, себебі бөлу субстратқа қолданылатын жұқа сіңіргіш материал қабатында жүреді. Бұл әртүрлі үлгілерді талдаудың жылдам және қарапайым әдісі. Кебекті материалдың жұқа қабаты, мысалы силика гель, алюминий пластина немесе целлюлоза шыны немесе пластикалық негізге қолданылады. Бұл қабат стационарлық фаза ретінде қызмет етеді. Талданатын үлгі еріткіште ерітіліп, қабаттың басында өте кішкентай нүкте немесе сызық түрінде қолданылады. Жылжымалы фаза деп аталатын еріткіш бірте-бірте сіңіргіш материал қабатын жоғары жылжытады. Капиллярлық күштердің әсерінен үлгінің құрамдас бөліктері абсорбентті және жылжымалы фазамен әртүрлі әрекеттесу негізінде бөлініп жоғары қарай жылжиды. Бөлу аяқталғаннан кейін қабат визуалды түрде көрсетіледі. Әдетте ультракүлгін сәуленің немесе химиялық реагенттермен өңдеуді қолданады. Үлгінің әрбір құрамдас бөлігі қабатта сипаттамалық нүктені немесе сызықтық жолақты құрайды. Бұл оларды анықтауға және олардың салыстырмалы шамаларын анықтауға мүмкіндік береді. Жоғары өнімді сұйықтық хроматография немесе HPLC ажыратылымдық пен компоненттердің бөліну жылдамдығын арттыру үшін жоғары қысымды пайдаланатын сұйық хроматографияның жетілдірілген нұсқасы. Төмен қысымда пайдаланатын кәдімгі сұйық хроматографияның айырмашылығы HPLC айтарлықтай жоғарылатылған қысымды қолданылады. Бұл компоненттерді бөлудің тиімділігі мен жылдамдылығын арттырады. Үлгі жүйеге бекітілген стационарлық фазасы бар толтырғышы бар бағанмен енгізіледі. Ион алмасу хроматографиясы немесе IEC зарядтары мен ион алмастырғыш шайырларымен ион алмасу хроматографиясы немесе IEC зарядтары мен ион алмастырғыш шайырлармен әрекеттесуіне негізделген иондық талданатын заттарды бөлу үшін қолданылады. Әдетте ион алмастырғыш шайырмен ұсынылған стационарлық фаза бағанға немесе колоннаға оралған. Қоспа немесе ерітінді жылжымалы фазамен араласады және колоннаның жоғары жағына жүктеледі. Үлгідегі иондар стационарлық фазадағы зарядталған функционалдық топтармен әрекеттеседі. Кейбір иондар ион алмасу топтарымен қатты байланысып ұсталып қалады, ал басқалары колонна арқылы өтеді. Қозғалмайтын фазадан ұсталған иондарды шайып жылжымалы фаза колонна арқылы өтеді. Бұл иондық компоненттерді бөлуге және оларды таза күйде алуға мүмкіндік береді. Тазартылған иондар одан әрі талдау немесе пайдалану үшін бөлек фракцияларда жиналады.
хроматография ғалымдарға күрделі қоспалардың құрамдас бөліктерін бөлуге және талдауға мүмкіндік беретін талдау әдістерінің қызықты әлемі. газ хроматографиясынан ион алмасуға дейін хроматографияның әрбір түрі өзінің бірегей артықшылықтарымен қолданылуына ие. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.